Бисмиллахи ррахмани ррахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракат. Құрметті де қадірлі мұсылман бауырлар. Бүгінгі хадисіміз мынандай тақырыпта келеді. Бұл хадис Анас ибн Малик радиаллаху анхудан риваят етіледі. Былай дейді. Саласа дауатин ла тарудду. Дауатул валади ва дауатул саими ва дауатул мусафири. Равахул байхақи. Анас ибн Малик былай дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты. Үш дұға кері қайтарылмайды деді. Біріншісі, ата ананың перзентіне жасаған дұға тілегі. Екіншісі, қасиетті Рамазан айында ораза ұстаған адамның дұға тілегі кері қайтарылмайды деді. Үшіншісі, мүсәпір адамның, яғни сапарда жүрген адамның дұға тілегі кері қайтарылмайды деді. Міне құрметті бауырлар, біз қазір сондай бір Алланың мейірім шапағаты жауған бір керемет айда, Құран түскен айда отырмыз. Яғни біздің барша дұға тілектерімізді Алла қабыл ететін, кері қайтармайтын сондай бір қасиетте айда отырмыз. Міне сол себептен де бауырлар, осы Рамазан айында біз уақытымызды бекер өткізбестен барынша Алладан дұға тілек жасайық. Дұға тілек жасағанда қандай дұға тілек? Күнәміздің кешірілуі, еліміздің, отанымыздың, тәуелсіз Қазақстанның өркендеуі, көркеюі, халқымыздың ауыз біршілігі, ынтымағы, осы нәрселерді Алладан біз дұға тілек жасауымыз керек. Баршаларыңыздың Рамазан айында ұстап жатқан оразаларыңызды қабыл етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.